Перуде ірі жол апаты кезінде 21 адам жарақат алды. Күре жолдардың бірінде екі жүк көлігі және бір жеңіл көлік соқтығысқан. Оқиға ел астанасы Лимада болды. Дәрігерлер зардап шеккендердің үшеуінің жағдайы ауыр деп отыр. Қазір апат туралы видеолар әлеуметтік желіге тарап кеткен. Кадрдан бір жаяу жүргіншінің қашып өлім аузынан қалғанын көруге болады. Көлік жүргізушілері жылдамдықты асырған деген болжам бар. Әзірге нақты себебі белгісіз. Тергеу амалдары жүріп жатыр.